Тұмау мен жедел респираторлы вирусты инфекциялардың алдын алу шарасы күшейтілді. Республика бойынша 1 қазан бастап тұмауға қарсы егу басталды. Дертке шалдығу қаңтар мен ақпанда шарықтау шегіне жетеді деген болжам бар. Тұмауратпаудың ең тиімді жолы екпе қабылдау, дейді мамандар бір ауыздан. Негізі болжамдардың, денсаулық сақтау министрлігінің беріп отқан болжамына сәйкес, біз қазір тұмаудың 3 түрін күтіп отырмыз. Бұл H3N2, AH3N2, AH1N1 және тағы да бір пайда болған Б типі деген тұмауды күтіп отырмыз. Бірақ егерде біз осындай ұйымдастырып жасалып отқан жұмыстарымыздың барлығы ойдағыдай жүрсе, біз тұмауды өз мәнінде қарсы аламыз деп ойлаймын. Эпидмаусымға емдеу мекемелері сақадай сай отыр. Облыстық қазынадан вакси-грипп дәрісін сатып алуға 29 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Бұл былтырғымен салыстырғанда әлдеқайда көп. Өткен жылы халықтың 9,1% екпе қабылдаған. Нәтижесі аурушаңдық 1,5 есеге азайған. Тұмау, грипп деп айтылып жүрген нәрсе, бұның барлығы жалпы салқыннан, орысша айтқанда, осы респираторный вирусная инфекция. Бұл тұмау емес. Бірақ сонда да тұмаудан сескенеміз. Себебі тұмау, бұл өзі қарапайым дерт болғанымен, бұл адамның ағзасында білінбей жатырған басқа дерттердің қабынып кетуіне бірден бір себеп болады. Сол себептен біз тұмаудан алдын ала шараларын жүргіземіз. Тұмауға қарсы егу жұмыстары 1 қарашаға дейін жалғасады. Вакцина балалар үйінің тәрбиеленушілері мен қарттар мен мүгедектер үйінде тұратындарға, мектеп-интернат тәрбиеленушілері мен медицина мекемелерінің қызметкерлеріне тегін жасалады. Ал қала тұрғындары учаскелік емханасынан ақылы түрде егіле алады. Құны 2000 мен 2200 теңге аралығында. Ақпан Сұлтанмұрат, Жасан Жұбай, Тәулік.